Құрметті достар, бүгін біз заказ беріп қойған, ақшасы төленіп қойған товарды отказ беруді үйренетін боламыз. Ол үшін біз мына жерге тренделға кіреміз, тапсырыстарымызға кіреміз, және де міне соңғы берген заказымызға кіреміз. Сол жерде, мына жерде астындағы иптал ету дегенді басамыз, галочка қоямыз. Мына жерде не үшін, не причинасын енгіземіз, қате таңдаппын деп, сосын девам етті басамыз. Міне иптал ету дегенді басамыз. Қайтадан оңайлап беттерді басамыз. Соңғысын бастамыз. Міне осымен біздің отказ жасалды товарымызға. Ақшамыз сразу карточкамызға түсетін болады. Міне Каспий кодқа бірден түсетін болды. Осылайша отказ жасауымызға болады.